Солтүстік Қазақстан облысында 7 жеңіл көлік пен автобус соқтығысып 32 адам жарақат алды. Жол апаты Петропавл Қорған бағытында болды. Ақтүтек бұраннан жолаушылар сыртқа шыға алмай, қар құрсауында қалып қойды. Бұл қыс 2016 оқу-жаттығу жиынының әдейі әзірленген сценарийі. Оқиға орнына жедел жеткен төтенше жағдайлар қызметкерлері, полицейлер мен дәрігерлер зардап шеккендерге көмек көрсетіп, жолаушыларды жылы жерге жайғастырды. Ал коммуналдық қызметкерлер жолды қардан тазартып, кептеліп қалған көліктерді шығарды. Шараның мақсаты құтқарушылардың дайындығын пысықтап, бірлесе әрекет ету. Қыс өте қатты болады деген, қарлы, боранды болады деген мәліметтер бар. Ауа райына байланысты осындай оқиғалар көптеп кездесіп жатады. И бұндай оқиғалардың дер кезінде әрекет етіп, біздің бірінші мақсат адамдардың өмірі мен денсаулығын құтқару, осындай әрекеттерді жүргізетін отырдық.